Сенат жанынан сот жүйесін жетілдіруге арналған жұмыс тобы құрылды. Онда саладағы ұлттық заңнамаға енгізілетін түзетулер мен сот жүйесін реформалау бойынша жұмыс тобының ұсыныстары тыңдалды. Атап айтқанда, судьяларға күштік органдардың қысымын төмендету, қылмыстық процесте бәсекелестікті дамыту жайы бар. Сондай-ақ қамауда ұстауға балама бұлтартпау шараларын қолдану аясын кеңейтуге арналған тетіктер де ұсынылды. Мәселен, зорлық-зомбылыққа қатысы жоқ қылмыс жасағандар үшін электронды білезік тағу мәселесі көтерілді. Соңғы уақытта бұл бағытта ауқымды жұмыс атқарылды. Дегенмен шешімін таппаған мәселелер де аз емес. Қасым-Жомарт Кемел Тоқаев өзінің сайлау алды бағдарламасында объективті және тәуелсіз сот әділетті мемлекеттің негізі екенін атап көрсетті.